Достар, бірге мен Ники и менің қасымда сестренкам. Сәлем айтшы. Сәлем. Дауыстан білініп тұр. Так. Ал ендеше кішкентай екені. Ал біз бүгін опять ана көлге барамыз. Кеше блог түсірдім вроде бы. Ал түс. Түс. Опа. Біреу сұңғыла деді ма, далада маған емес шығар, кеттік. Мен бүгін сестренкам екеуміз тағы да ана жерге барамыз. Либо ауылдағы күнім жақсы өтіп жатыр. Хейтерлер жоқ. Міне ана жерде трактор сиырдың тезегін алып кетіп бара жатыр. Ай, қай анау көріп тұрсыңдар ма, көріп тұрған жоқсыңдар ма? Көріп тұрған шығарсыздар. Күн деген ысып тұр Нұр-Сұлтанда, либо Ерментауда. Ана теректің уже жапырақтары кешегіден шығып жатыр ма, либо маған солай көріп тұр ма, білмеймін. Әне ана жерде ағаштар көп те көп. Мен негізі бағана видео шығарған едім, бірақ та ол видеоны байқаусызда өшіріп қойдым. Бірақ ол видео тоже қызықсыз болды. Не? Ал бұл мен. Так, все. Күн деген шығып тұр, еще баста кепка жоқ. Ала салып кире кетті да, уже басым жанып кетті. 10 минутта қалай шынайды екенбіз, а? Андай ысып тұрғанда. Таңертең бүгін вообще көлге баратын күн екен. Кейбір күндері 50 градус ыстық болады ғой скоро. Вау, ана ағаш қандай әдемі да. Соның үстіне шығып алып жатсам, иә. Так. Аяқ киімін ұстап жіберейік. Осы үнемі соны аяқ киіп, опа. Болды, кеттік. Бүгін бізде тағы блог, мен блог түсіре алмаймын. Күшті ауа райы болып тұр негізінде. Еще ыстық жел соғып тұр. Машиненің мына жақта бүкіл қарғалар қонып алған. Іш пыстыртатын блог негізі. Осы жаққа күнде келе бердік, келе бердік. Либо ана жаққа барайық, либо мына жаққа барайық, либо ана жаққа барайық. Ана күн кешті все. Ал. Не ол? Ой, тағы шығып кеткен ба? Айттым ғой, бұл шыға береді деп. Кеттік. Хейтерлердің барлығы үйде, жаңағы айтқанымдай. Ол тағы шығып кетті ой, бля. Каналда мен күнде видео шығарып қоя, тағы шығып кетті ғой, астыма жетіп, сосын аяқтап алайын. Мен негізі күнде каналға видео шығарып тұруға тырысамын. И либо 2 видео. Немесе 2, либо 3 видео. Жоқ, 2 видео. Ой, сен де бір ше адам қанын алып жібердің ғой. Болды. Мына күліп отыр саған, сестренкам. Аты Раяна. Ей, сынып кетті. Ой, кетші, жүре беремін. Жүз шықты ғой. Так, әне ана жерде көлге барып кішкене салқындап алайын деп жүрміз екеуміз. Бұл видео 5 минут болса ренжімеңдер. Чук, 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 қуып кетсең, иә? Так. Сай өзім шәкпеден өтетін бар, о, әне жылқылар бар. Вау. Мен өзім не көрсетіп тұрмын, так. Қайда бар? Әне жүр. Әдемі да? Күшті. Ауылда оны барлығымыз көре аламыз. Жүр, кеттік. Сәйкес сақтанам. Жаңа жоғалып кетесің қазір, так. Міне бүкіл ауылда қора бар. Ой, бүкіл үйде қора бар. Ал бізде қора жоқ. Бізде тек қана тоже аз жерде ғана қора бар, бізде жоқ. Ана бүйтіп мал кіргізетін. Вау. Мә, мына ағаш уже неше жыл болды екен, иә, өмір сүріп жатқанына. Базар жоқ. Ана күнде кеше паркур жасайын деп едім, болмай қалды, иә. Так, үндемей қалдым. Ана жақта өйтіп тым тырыс болса ғой, шіркін. Анаған боқ төгіп кеткен ба, не істеген? Фу, осы адамдар шомылады демеңдерші енді да. Ана жақта не бар? Мә, бүйтіп аттап өтіп кетейін деп едім, болмай қалды. Ана жақта бүйтіп аттап өтіп кетуге бола ма екен жалпы, или болмайтын сияқты? Жоқ, болмайды екен бүйтіп аттап өтуге. Мәссаған, мына жерде құрандар қандай күшті да. Ана жаққа боқ төккен ба, не қылған, мен түсінбедім. А, шөп па, немене мынау? Өмірімде шөп көрмегенмін десең, өте өтірік. Мына немене? Мына жаққа бүйтіп көпір жасасаңдар болады ғой. Не мынау, ужас! Бізге паркур болады ғой. Уже видео алып асты, ондай қызық ештеңе. Ойбай, абайласыз, ау, не болды ма? Қай жерге шалып түстің? Е, мынау бәлеге мақ, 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 чо деп түсті ғой. Ертеңге болды. Еще мына жермен жүреді ғой адамдар. Ё-моё, керемет нәрсенің сәнін бұзғандарың не? А, сол жаққа бірдеңе түсті. Мә, мына жер спа. Ё-моё, не болған? Ана жерде су азайып бара жатыр ма? Что-то су азайып бара жатқан сияқты кешегіден қарағанда, шынымды айтайын. Так, мына жерге неге ағаш қойып қойған? Или өтуге ма мынау? Өтуге емес, серьезно. Мына бәлені алып тастау керек ше, бірақ оны мен алуға күшім жетпейді өзім жалғыз. И так, ана жерден өтіп кете алмаймын. Так, давай тас лақтырып ойнайық па? Ал, давай, кішкене баланың көлігін жасайық. Ой, ой, қара, менің тасым секіреді. Такс, бір, екі. Әне, менікі екі рет секірді. Ойбай, опа! Ал, бір, екі, үш. Әне, менікі төрт секірді. Так, все, болды, менікі екі рет секіріп жатыр. Опа, опа, паркур, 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 опа, опа! Ана паркур жасамай кетіп қалды. Окей, окей. Мәссаған, аяқтан қалай өтсек болады, достар? Енді бүгінге осы блог. Неге кішкентай десеңдер, білмеймін. Бүгінге вообще идея жоқ видеоға, и потом жасап жатырмын. Ал сендермен бірге болған мен, Мики, Раяна. Сау болыңдар.